сәлеметсіңдер ме оқушылар бүгінгі сабақтың тақырыбы менің күн тәртібім жаңа сөздер күн тәртібі таңғы ас түскі ас кешкі ас қайталайық оқушылар біз білеміз иә тәуелдік жалғауының бірінші жағында менің екінші жағында сеннің сыпайы түрінде сіздің үшінші жақта оның ендеше назар аударайық менің күн тәртібім сенің күн тәртібің сіздің күн тәртібіңіз оның күн тәртібі назарларыңызда орысша нұсқасы оқы менің күн тәртібім жеті нөл нөлде ұйқыдан тұрамын жеті жарымда таңғы ас ішемін сегізде мектепке барамын он екіде түскі ас ішемін екіде кітапханаға барамын үште шахмат ойнаймын төртте үйге барамын бесте сабақ оқимын жетіде кешкі ас ішемін сегізде анама көмектесемін тоғызда теледидар көремін онда ұйықтаймын экранда орысша нұсқасы оқылым жазылым бойынша бірінші тапсырма оқы сөздерден сөйлем құрап жаз таңертең сегізде тұрамын жаттығу жасаймын сегізде таңғы ас ішемін түсте сабаққа барамын мектепте түскі ас ішемін кешке үйге келемін демаламын сағат жетіде кешкі ас ішемін ініммен ойнаймын кешке сегізде сабағымды орындаймын сағат онда ұйықтаймын назарларыңызда орысша нұсқасы оқылым айтылым бойынша екінші тапсырма оқы сенің күн тәртібің осыған ұқсай ма мынау менің күн тәртібім мен жетіде тұрамын жуынамын жаттығу жасаймын жеті жарымда таңғасы шемін. ішемін сегізде мектепке барамын бірде түскі ас ішемін екіде кітапханаға барамын үштен кейін шахматқа барамын жетіде кешкі ас ішемін кешке сабақ оқимын бұл сұраққа біз менің күн тәртібім мәтінге ұқсамайды мен түстен кейін мектепке барамын деп жауап береміз иә біз мектепке түстен кейін барамыз экранда орысша нұсқасы берілген айтылым бойынша үшінші тапсырма сұрақтарға жауап бер әлібек жетіде не істейді әлібек жетіде ұйқыдан тұрады ол нешеде тамақ ішеді ол жеті жарымда таңғы ас ішеді бірде түскі ас ішеді жетіде кес, кешкі ас ішеді ол нешеде кітапханаға барады ол екіде кітапханаға барады ол қашан сабақ оқиды ол кешке сабақ оқиды экранда орысша нұсқасы берілген сұрақтардың жазылым бойынша төртінші тапсырма екінші тапсырмаға қарап өз күн тәртібіңді жаз мен сегізде ұйқыдан тұрамын жаттығу жасаймын сегіз жарымда таңғы ас ішемін сабағымды қайталаймын он бірде домбыраға барамын он екіде түскі ас ішемін сағат он екі мектепке барамын бесте үйге кел келемін 6 алтыда кешкі ас ішемін кешке сабақ оқимын назарларыңызда мәтіннің орысша нұсқасы есте сақта мен таңертең мектепке барамын түсте ас ішемін кешке қарай сабақ оқимын сегізде кешкі ас ішемін экранда есте сақта бөлімінің орысша нұсқасы берілген назарларыңызға рахмет каналға жазылуды ұмытпаңыздар барлықтарыңызға сәттілік